Баршаңызға сәлем достар, сіздермен мен Перизат. Осындай керемет болып шығатын пиццаның рецептісімен бөлісетін боламын қазіргі видеомен. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды, комментарийға өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздерге анық айта аламын, бұл рецепттен кейін сіздер пиццаны сатып алмай, өздеріңіз дайындайтын боласыздар. Өте керемет болып шығады. Ең алдымен бос ыдысымызға жылы сүтімізді құйып аламыз. Жылы сүтіміз менде 500 грамм болды. Енді бір жұмыртқамызды салып аламыз. Және де дәміне қарай тұз, құмшекер қосамыз аздап. Бір ас қасығында ашытқымызды және де 50 грамм сұйық майымызды иіссіз болу қажет. Жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып алдық. Ендігі кезекте ұнымызды салып, жұмсақ етіп қамыр елеп алатын боламыз. Ұнның мөлшерін нақты өлшеген жоқпын. Бірақ қамырларыңыз қатты болып қалмау қажет. Жұмсақ, орташа деңгейде болу қажет. Сол кезде пиццаларыңыз әдемі, қамыры да жұмсақ, керемет болып көтеріліп шығады. Сол үшін де қатты етіп еліп қоймаңыздар. Жұмсақ болу керек. Біздің қамырымыз дайын. Ендігі кезекте пиццамыздың бетіне салатын салмамызды дайындаймыз. Бізге қызанақ, колбаса және сыр, өздеріңіз қалағандарыңызды қолдансаңыздар болады. Қалаған колбасаларыңызды, қалаған өздеріңіз ұнататын сырларыңызды қолдансаңыздар болады. Осылай сырымызды теркадан шығарып аламыз. Әдемілеп. Шығарып алдық. Әдемілеп. Ендігі кезекте колбасамызды да осылай жұқалатып турап алатын боламыз. Тура осылай жалғастырамыз. Ендігі кезекте қызанағымызды осылай әдемілеп дөңгелетіп кесіп алатын боламыз. Осылай. Ендігі кезекте қамырымызды листімізге әдемілеп орналастырып алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай менде 3 бөлікке бөліп алдым, яғни 3 пицца шықты. Осылай әдемілеп дөңгелете листімізге орналастырып аламыз. Орналастырып алдық. Ендігі кезекте кетчуп сүретін боламыз бетіне. Егер майонез қосқыларыңыз келсе, ұнатсаңыздар, қоссаңыздар болады. Мен қосқан жоқпын. Кетчуптың өзінен қолдандым. Осылай әдемілеп жағып аламыз. Дайын. Енді салмасын салатын боламыз. Мен қосымша тауық етінен қолдандым. Осылай. Тура видеода көрсетілгендей етіп орналастырып алсаңыздар болады. Ендігі кезекте осылай қызанағымызды да орналастырамыз. Соңынан колбасаларымызды орналастырып аламыз. Осылай сырымызды әдемілеп сүйіп шығамыз бетіне. Печкамызды 180 градуста қыздырып қойып,
15-20 минуттың ішінде пісіріп алатын боламыз. Осылай. Келесі қамырларымызды тура солай жалғастырамыз. Тағы да бір рет көрсеттім видеоға. Үстіне өздеріңізге ұнайтын көкөніс қоссаңыздар да болады. Кез келген қосқыларыңыз келген заттарыңызды, өздеріңіз ұнататын заттарыңызды қосып, одан да керемет етіп дайындасаңыздар болады. Оның барлығы өз еркілеріңізде. Бұл жерде пиццаның ең басты рөл ойнайтын заты ол өзінің дайындалатын қамыры болады. Қамырын қаншалықты әдемілеп істесеңіздер, үстіне не қоссаңыздар да кез келген салмаларыңызбен өте керемет болып, дәмді болып шығады. Осылай 3 қамырымызды да әдемілеп пісіріп алатын боламыз 180 градуста. Мінекей, біздің пиццамыз дайын. Көріп тұрғандарыңыздай өте керемет, әдемі болып шықты. Түсі де өте керемет, ерекше болып шықты. Дәміне мүлдем сөз жоқ. Қамыры да өте нәзік, жұмсақ болып піскен. Байқасаңыздар, біздің қамырымыз да өте керемет, жұмсақ болып шықты. Көбінесе біз қамырды жасайтын кезде қателесіп жатамыз. Сол үшін де пиццамыздың қамыры қатты болып қалады. Бұл жерде ондай болған жоқ. Өздеріңіз де көріп тұрсыздар, өте жұмсақ, ерекше болып шықты. Рецептім ұнаса, видеом ұнаса лайк басыңыздар, комментарийға өз пікірлеріңізді қалдырып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ұнап жатса ас болсын.